Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Kadirmende Müslüman halayık, kadirmen cemaat. Allah Ta'ala dua tilektirimizi kabul etsin. Сиген мүнажат дуаларымызды, құлшылық ибадаттарымызды Алла Таала өз зарағында қабыл етіп, есе-есе сауап жазсын. Жұмадан жұмаға істеген күнәларымыз кешірілсін. Бүгінгі жұма уағыздың тақырыбына келетін болсақ, бұл қасиетті Құран Кәрімге құрмет көрсету, қасиетті Құран Кәрімге мән бөлу, қасиетті Құран Кәрімді көбірек оқу, оның артықшылығы жайында. Енді Аллах субханаху ва тааля Құран Кәрімде айтады: "Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Ва наззална алейкаль-китаба тибьянан ликулли шай, ва худан ва рахма ва бушра лил-муслимин." Біз саған әр нәрсені баяндайтын және мұсылмандар үшін тура жол, мейірім және сүйінші ретінде Құранды түсірдік деп айтқан. Нахл сүресі 89-шы аят. Яғни кімде кім тура жолды тапқысы келсе, кімде кім Алла Тағала оған не деп жатыр, Алла Тағаланың жақсылығын қалайтын болса, демек ол Құран Кәрімді ашып оқу керек. Не деп атыр Алла Субханаху ва тааля? Тура жол дейді, мейірім дейді, мұсылмандар үшін сүйінші, сендер құтыласыңдар, сіздер пейішке кіресіздер, бұл кітаппен өмір сүрсеңіздер бақытты боласыздар, бұл дүниеде де, о дүниеде де. Демек Құран Кәрім біздің ең бірінші мақсатымыз болу керек. Біздің көп оқитын кітабымыз бірінші Құран болу керек, басқа кітаптар емес. Тіпті Омар радиаллаху тааля анхудан жеткізіледі, ол кісі басқа кітаптар жазамыз ба, жазбаймыз ба деген тартыстар мәселе туған кезінде қорқатын екен. Адамдар басқа кітап көп жазып қойып, кейін Құран тастап кете ма деп қорқам дейді. Қараңыз. Шынымен басқа кітаптар керек, мәселе жоқ. Ол кейін ғасырларда да ғалымдар қанша кітап жазды. Бірақ ең бірінші ол Құран Кәрім тұру керек. Оның қасиетті, оның дәрежесі ол бүкіл нәрседен жоғары. Аллаһу субханаһу ва тааля Құран Кәрімді соншалықты қасиетті еткені Рамазан айы біз үшін мейірім болды. Рамазан айы біз үшін берілді. Аллаһу субханаһу ва тааля Бақара сүресінде айтады: "Шахру Рамадан аллази унзила фихил Құрану худан лин-наси ва байинатин минал худа вал фурқан." Рамазан айында Құран түскен ай дейді. Рамазан айында Құран түсті. Адам баласына тура жол көрсететін, хақ пен жалғанын, аражігін айырып беретін бір кітап түсті дейді. Сол уақытта ораза ұстаңдар дейді. Демек қараңыз, Құран түскен ай өзі ораза айы болып кетті, Рамазан айы болып кетті. Рамазан айын кімде кім ұстайтын болса күнәсі кешіріледі. Рамазанның фазілеті өте көп. Бір екі ай уақыт қалды, Алла Тағала біз жеткізсін соған. Және де Аллаху субханаху ва тааля сол Құранды түскен түнді берекелі түн деген. Инна анзалнаху фи лейлатин мубаракаһ деген. Біз оны берекелі кеште түсірдік дейді. Ол қандай түн? Қандай кеш? Қадір кеш. Қадір түні. Сол түн мың айдан қайырлы. Қараңыз, сол ай не болды? Ең құрметті ай болып кетті. Сол түн ең құрметті түн болып кетті. Тіпті Аллаху субхана ва тааля бәріміз білетін, біз оны қадір түнде түсірдік деген қадір сүресі бар Құран Кәрімде. Инна анзалнаху фи лейлатиль қадр деген қадір кешінде түсірдік дейді Алла Тағала, анық айтты. Міне енді Аллаху субхана ва тааля соншалықты бұл Құран Кәрімге мән беріп, соншалықты оның қасиетін дәрежесін көтерсе, демек бұл Құран егер біріміздің жүрегінде болса, ол жүрек қандай жүрек болмақ? Егер ол түскен түн қасиетті болса, ол түскен ай қасиетті болса, онда біздің жүрегімізде егер Құран болатын болса, не болады? Қандай жүрек болады ол? Иншалла ол сау жүрек болады. Иншалла ол ең жақсы жүрек болады. Яума ля янфауль малу ва ляль банун илля ман аталлаха би қалбин салим деген аят бар, иә? Ол күні, қиямет күні балашаға да мал мүлік еш нәрсе пайда бермейді. Тек қана сау жүрекпен келген кісіні ғана пайдасы болады деген міне. Ол сау жүрек болу үшін не істеу керек? Құран Кәрім болу керек.
Tıpta bir rivayetlerde bir deliktede kirit, kimnin jüregünde kanday da bir ayet Kur'an'da bolmasa, ol buzulup durgan üy sıyaktı deyit. Kerip durgan bir üy sıyaktı deyit. Sonda karayık bizim jüregimizde ne var özü? Kur'an var mı özü? Kur'an okup jatırmız ba? Kançalıkta o men berip jatırmız? Allahu subhanahu wa ta'ala Kur'an kerimde sonçalıkta tağı da onun derecesini kursetu üçün bizge Ağraf suresinin 204. ayatında aytadı. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ kuri'el Kur'anu fastemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Kur'an okuldan kezde oğan kulak asındar. Yani ündemi tıp tınış oturundar. Leallekum turhamun. Mümkün sizler mirimge bölünestir. Yani Kur'an kerimde tındaudun özü ibadat. Tındaudun özü kuşuluk. Oğan kürmet kösetu. Оған қараудың өзі, оны оқу, о барлығы құлшылық болып табылады. Алла Тағала не айтады бізге? Құлақ асыңдар дейді. Жақсылап тыңдаңдар дейді. Тіпті осы аятқа қарап, кейбір ғалымдар, демек Құран оқылған кезде адам баласы отырып қап тыңдау керек деген ді. Жалпы ғалымдар айтады, бұл жердегі мәселе парыз кифая дейді. Яғни бір адамдар егер тыңдайтын болса, басқа адамдардың мойнынан түсет дейді. Басқа адамдар тыңдамаса болады, егер өз істерін істесе болады дейді. Бірақ дегенмен бұл жерде айтылып жатқан нәрсе жақсылап құлақ асында. Сондықтан да біздің осы мұсылман халықтарында, қазақ халқында Құран оқылса ерекше оған мән береді. Адам бір уағыз айтса, бір нәрсе сөйлесе, адамдар сөйлеуі мүмкін, басқа бір нәрсеге қарауы мүмкін, бірақ Құран оқылған кезде барлығы не тіп тыныш отырады. Бұл Құран кәрімге деген құрмет. Бұл енді құрмет тек қана сыртқы формасымен шектелмеу керек. Ол Құранды ашып оқу керек. Ол Құранды бір сиқырлы бір сөздер емес қой. Бұл мағына. Оқып ішіне Алла Тағала бізге не деп айтып жатыр? Соны адам баласы үйрену керек. Кейгізде біз тек қана бір жоғары қойып қоямыз, немесе бір жиындарда бір оқуға, бір тақпақ сияқты нәрсеге айналдырып жатамыз. Бұл дұрыс емес. Қарау керек, біз оқып жатқан құл хуаллаху ахад ол не мағына береді? Фатиха сүреміз не мағына береді? Ішін ашып қарайық та оны. Сол уақытта Құранның мәртебесі өседі. Қазіргі уақытта Алла Тағала ешкімге үзір қалдырмады. Қазіргі уақытта Құранды кез келген тілде оқи аласыз. Қазақша түсінсеңіз қазақша ашып оқи аласыз мағынасын. Орысша түсінсеңіз орысша. Ағылшын тілінге қызықсаңыз ағылшынша оқысаңыз болады. Бір адам айтуы мүмкін, менде ол кітапты сатып алуға кезде қаражат жетпей қалады, мүмкін таппай қалам. Өзіме бір ұнайтын бір Құран әрдайым ашуға бір уақыт болмай қалады. Жақсы, ол уақытта қазіргі неше түрлі телефонымызда, қалтафонымызда неше түрлі нәрселер бар. Алып Құран жүктесем болады. Орысша да, қазақша да, арабша да оқысам болады. Тіпті тыңдасам да болады. Бүкіл үзірлер жоғалды қазір. Бүкіл нәрсе жеңіл. Неше түрлі ойын, неше түрлі нәрсені көре бергенше, сол Құран кәрімді басып қояйық телефонымызға. Құран кәрім тыңдайық. Құран кәрімді оқиық, басқаларға да бөлісейік онымен. Міне Бұқар жырау бабамызда айтқан, Тәңірім сөзі Фурқанды айт. Кәлем Алла Құранды айт. Тәңірім салса аузына жан жолдасын имандайт деген. Тәңірім сөзі Фурқандайт дейді. Бұл Фурқан, бұл Құран кәрімінің бір атауы. Яғни жаңа айттық қой, хақ пен жалғанның айырмашылығын көрсететін, түсіндіретін, баяндайтын кітап. Бұл Фурқан. Сол бабаларымыз да сол Фурқан деген атпен айтқан Тәңірім сөзі Фурқандайт. Кәлем Алла дейді, яғни Алланың сөзі Құрандайт дейді. Соншалықты бабамыз болған құрмет көрсеткен. Абай атамызда Алланың өзі де рас, сөзі де рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас деген. Міне, біздің демек ата-бабаларымыз ежелден келе жатқан міне салты ол қалай Құран кәрімді құрметтеу. Өкінішке орай қазіргі уақытта кейбіреулер шығып ата-бабаларымыздың ұстанбаған, осындай болған деген сияқты сөздерді айтып жатады. Біз ислам дініне қарамадық, басқа бір нәрсе болды деп. Міне біздің ата-бабаларымыздың айтып жатқан. Бұл халқымыздың, тіпті Ахмет Байтұрсыновтың бір сөзі бар екен. Қазақ тілі жоғалмаса дейді, ислам діні жоғалмайды деген сияқты сөзі бар. Біздің қазақ тілімізге өзі ислам діні кіріп кеткен өзі. Қанша араб сөзі бар ол. Қанша мұсылмандық дәстүрі өз мақалымызға сіңіп кеткен өзі бар. Сондықтан да ол иншалла егер бір адам баласы қазақ салтын дұрыс үйренсе, қазақ тілін дұрыстап білетін болса, ол адам мұсылман болады, иншалла. Біздің Құран кәрімге
hürmetimiz zor bolu kerek. Bu Kur'an Kerim bizge ömür sıylaydı. Kur'an Kerim bizge rahat sıylaydı. Kur'an Kerim bizge zoğar belistergi alğa kömektesed. Jüregimizge tınıştık sıylaydı. Allah Subhanahu wa ta'ala aytadı: "Auzu billahi minash-şeytanir-racim. Ve kezalika uhayna ileyke ruhan min emrina." Ve Muhammed, sağan oslayışa emrimizden bir ruh vahiy ettik diye jüregine saldık. Yani bir ruh degen bir ömür, bir mirim berdik dedi. Yani Allah Taala Kur'an'da bir ruh katenip tenip jatır. Ruh sıyaqtı ol. Adam da balasına ömür beret. Nege? Ötkeni Kur'an Kerimmen ömür süretin adam adal ne ekenin bilet. Aram ne ekenin bilet. Jäne de Kur'an Kerimni estigen adam özi bir lazzat alat. Bir kuştarlık payda bolat. Kur'an'da tanerten okkan kisi özi köres baykays. Künü boyu energiyası baskaşa boladın. Kur'an Kerim tindagan kisinin ereketi baskaşa bolat. Mesela qariylardı köbinesi köres, qari az uaqta köp nerseni tindirat. Kur'an berekesi ol. Az uaqta köp nerseni tindirat. Şarşau az bolat. Az uyuktasa da köbrek Kur'an okusa da bir Allah Taala oğan bereke berip koyat. Mine sondan da bu Kur'an Kerimge jaqsılap biz mən berimiz kerek biz. Allah Taala ruhan va ruh deyit Kur'an'da. Ruh sürdük sizlerge. Allah Subhanahu wa Taala ta aytadı. Yunus suresinin 57-ci ayetinde ya eyyuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum ve şifaa'un lima fi's-sudur ve hudan ve rahme lil-mu'minin. Ve adamlar sizlerge Rabbilerinden bir vağız, bir eskertu geldi. Jäne jürekterine bir şifa geldi dedi. Jürekteki dertlerine, meselelerine şifa geldi Kur'an Kerimde aytıp atır. Ve hudan ve rahme lil-mu'minin. Yani Müslümanlar tura yolga salatın bir kitap geldi deydi. Mirim geldi. Demek Kur'an Kerim o şifa. Şinmen de kanşa adamlar osı Kur'an estip atkan kezde rahattanıp kalat. Bir Kur'an Kerimde Payambar sallallahu aleyhi ve sellem bizge üyretkendey Hılas, Falak, Nas suresin başka surelerin okup ürlegen kezde kanşa adam jaksı bolup ketedi. Bu Kur'an Kerimnin bir erekşe küşü. Kur'an Kerimnin şifası. Sondan da Kur'an Kerim eger tek kana biruden estip, tek kana bizge biri oqsın degen emes, özimiz oqsak qalay bolat. Özimiz oqsak qanchalıkta payda alamız biz. Dep ar daim osını oylamız kerek biz. Endi bul Kur'an Kerimde oku, jana aytqanday bul ömür sıylayt. Jani Kur'an Kerimde oku bul Allah'ını eske alunun en joğarı körünüs. Payambar sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: "Masalul lazi yezkuru rabbahu vel lazi la yezkuruhu kemasalil hayy vel mayt." Allah'ını eske alatın men eske almaytının jağdayı tiri men ölün jağdayı sıyaqtı deydi. Tiri men ölün jağdayı sıyaqtı deydi. Nege? Ötkeni qaytıs bolğan adam ol Allah Taala'nı bula aytqanda bir qaydan da bir qulşuluq jasay almaydı. Bol ol tiri emes. Al tiri adam ol qulşuluq jasay alatı, zikir ete alatı. Al endi adam balası Allah'ını eske almasa, Kur'an'dı oqmasa, onda onı men ölün ne ermaşlığı bar? Degen soraq. Неге біз басқа бір нәрселерге уақыт табамыз да, Құран Кәрімге уақыт таппаймыз? Өйткені Құран Кәрімге махаббатымыз аздау. Сондықтан да ол. Маңызын бермейміз. Басқа да бір себептер болуы мүмкін. Кейбір адамдар жақсы көріп уақыты жетпеуі мүмкін. Бірақ көбінесе біз жақсы көрген нәрсеге уақыт табамыз. Мысалы, кей кезде бір адамды көресіз, ол түні ойы қалтафонын шұқылап, қалай таң кіргенін білмей қалады. Бір нәрсені қарап қызыққан. Неге? Өйткені сол нәрсе қызығып отыр ол. Бір ойын ойнап Al Kur'an Kerimde okusa yuktap kalat. Nege? Ötkeni kızığı az bolup tur. Kızığı az bolup tur. Eger adam bir nerseye kızıksa odan şaşamaydı o. Odan şaşamaydı. Demek jüregimizde bir dert bar. Sol üçin Kur'an Kerim köbirek oku kerek. Basında sizge kıyın bolat. Bir okuyız kıyın alasız. Ötkeni sizde dert bar. Auru adamga, auru jatkan adamga bir jemiş yedek akelsen de oğan ınamaydı. Tabet tartmaydı onu. Nege ötkeni auru? Tura solay jürek, ruhani auru da bar. Егер Құран Кәрім оған қиын болса, ауыр болса, демек бұл дерт бар. Ол дертті емдеу үшін ол Құран Кәрімді көбірек оқу керек, күнәдан сақталу керек. Ақырын-ақырын Құранды көбірек оқысаңыз, онда иншалла жүрегіңіз емделеді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям да айтқан ғой, кімде-кім Құранды қиналып оқитын болса, оған екі есе сауап болады. Екі есе сауап. Иә, мүмкін сіз Құран оқып отқан кезде қаз қиналып отқан шығарсыз. Оқи алмай қалған шығарсыз, немесе бір ұйқыңыз келіп отқан шығар. Бірақ иншалла сіз Құранды көбірек оқысаңыз, бұл нәрсе сізге біріншіден сауап болады. Екіншіден ақырын-ақырын рухыңыз ойнап, өйткені Алла Тағала біз сіздерге өмір сүрдік дейді Құран. Құранды өмір деп атап отыр, рух деп атап отыр. Иншалла
сол вақытта жүрегіміз жүлет. Оған тағы бір дәлел. Алла Тағала Құран кәрімде айтады: "Иннамал муъминуна аллазина иза зукираллаху ваджилат кулубухум ва иза тулият алейхим аятуху зададхум имана ва аля роббихим ятаваккалун". Расында шынымен мұсылмандар ол қандай болады? Алла Тағала иман келтіргендер. Алла Тағала айтады: "Шынымен Аллаға иман ететіндер, оларға Алла еске алып жатқан кезінде, Алланың аты аталған кезінде олардың жүректері елжірейді" дейді Алла Тағала. "Ваджилат кулубухум". Ал Алланың аяттары, яғни Құран оқылған кезінде олардың имандары күшейтсе дейді. "Зададхум имана ва аля роббихим ятаваккалун", және олар Раббыларына тәуекел етеді дейді. Бүкіл үміттерін Аллаға артады дейді. Міне, демек бұл шынайы мұсылмандардың, мүминдердің Аллаға шынайы иман келтірген сипаты осы. Алла еске алынса, жүректері елжірейді. Құранның аяты айтылса, имандар күшейеді. Кейбір адамдарға бір: "Сіз осы тірлікті дұрыс істеп жатқан жоқсыз, Алла Тағала Құран кәрімде бүйтіп айтып жатыр" деген сияқты айтсаң, сен не тақуасың ба дейді да, мысалы. Сондай біргішсің ба дейді да. Қалай осында? Алла Тағала не деп жатыр? Алланың аяттары оқылған кезде олардан имандар артады дейді. Алла еске алған кезде олардың жүректері елжірейді дейді. Демек, бұл жерде бір дерт бар. Бұл тәкаппарлық деп аталады. Адам, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не деп айтты? Тәкаппарлық деген ол ақиқатты мойындамау деген сөз. Құран оқылды ма, мұсылман баласы оған бас ию керек. Алла Тағала олай айтты ма, айтты, болды. Сондықтан да міне Құран кәрімді бірінші жалпы оқу үшін, түсіну үшін ол әрине дайындық қажет. Алла Тағала тәубе ету керек, Құранды көбірек оқу керек. Бірден мен Құран оқимын, кішкене қиын болып тұр, ләззат сезбей тұрмын деген нәрсе ол бос нәрсе. Сізге дайындық керек бірінші. Көбірек Аллаға жақындаңыз. Алла Тағалаға бір қадам жасасаңыз, Алла Тағала сізге қарай одан сайын жақындай түседі. Бірінші бізден бір қадам басталу керек. Енді Құран кәрімді әрине оқыған кезде бір неше түрлі әдептері бар. Бірінші, адам баласы ықыласты болу керек. Алла Тағала субхана ва тааля Құран кәрімде: "Вараттилил Құрана тартила". Сондай Құранды өте анықтап оқы дейді. Анық-анық ережеге сай жақсылап оқы дейді. Міне бұл мешіттерде түрлі әрі қазіргі уақытта курстар жүріп жатыр, сабақтар беріліп жатыр. Басқа мешіттерде де, осы мешітте де жазылыңыздар, қатысыңыздар. Алла Тағала Құран оқитын адамның пендесін жақсы көреді. Сол Құранды ықыласпен оқу керек. Өткені, егер біз Құранды тек қана біз жиындарда ғана оқитын болсақ, адамдар назарын аудару үшін, онда біз тек қана Алланың ашуын шығарамыз ол кезде. Ниет бірінші ықылас болу керек. Көрсету үшін емес, мен өзіме пайда үшін. Міне Алла субханаху ва тааля бізге егер ондай мүмкіндік берсе, Құранды қарымда оқу. Бірақ ниет маңызды бар. Ниет. Білеміз, өте бір әйгілі хадис бар. Қиямет күні ең бірінші тозаққа тасталатын адамдар жайында. Солардың ішінде Құранды мықты оқыған адам бар, жомарт кісі бар, және Алла жолында шайқасқан кісі. Дінін қорғап, елін қорғап. Қалай сонда былай қарасаң, бұл үш амал ең жоғары амалдар. Бірақ тозаққа кіретін ең бірінші солар екен де, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұны айтып кеткен. Бірінші, Алла Тағала Алла жолында шайқасқан адамда келеді, айтады: "Мен саған күш қуат бердім, осындай нәрсе бердім, сен не істедің? Мен дінімді қорғадым, елімді қорғадым" деп айтқан кезде, жоқ, сен пәленше батыр, пәленше мықты, сол үшін бұны істедің дейді. Ал оны сөйтіп оны жер бетін жерге қаратып тозаққа оны сүйреп әкетеді да, оны сол кезде. Әкетіңдер дейді бұны. Тура солай жомарт адам: "Мен саған байлық бердім, дәулет бердім, сен не істедің?" "О Алла Тағала, мен сен үшін жұмсадым, яғни былай айтқанда медресе салдым, мешіт салдым, адамдарға көмектестім, көп нәрсе істедім." Сол кезде Алла Тағала: "Жоқ, сен өтірік айтасың. Пәленше жомарт, пәленше бай, пәленшенің қолы ашық" деп айту үшін сен бұны істедің. Ал адамдардың алғанды алдың ба? Яғни осындай атақ алдың ба? Болды, мәселе бітті. Ал ол тура солай беті жерге қаратылып оны тозаққа тастайтқаныңыз. Одан кейін адам келеді, Құран оқыған, Құранға көп уақыт бөлген. Сол кезде Алла Тағала айтады: "Мен саған Құран бердім, сен сол Құранмен не істедің" дейді. "Мен сен үшін оқыдым, оқыттым" түрлі нәрселерді айтады ана адам.
Сол кезде Алла Тағала айтады, жоқ, өтірік айтасың. Сен пәленше қари, пәленше Құран жақсы оқиды екен. Сен сол үшін бұны істедің дейді. Сол үшін бұны да тозаққа тастыңдар дейді, қараңыз. Сол үшін біз тек қана егер адамдар жиналған кезде біреудің асында бата үшін, тек қана сол уақытта көрсету үшін Құран Кәрімді оқысақ, мынау жақсы оқиды екен, Ықлас сүресін біледі, басқа сүрелерді біледі. Бір білмейтін бір сүре оқып отыр. Сондай ниетпен оқитын болсақ, онда жағдайымыз өте ауыр. Құран Кәрім ықылас талап етеді. Алла Тағала, біз қанша рет айтамыз бұл аятты, Құран Кәрімде мынау құрбандық еттері жайында айтады ғой. Алла Тағалаға не оның еттері, не қаны да жетпейді Алла Тағалаға дейді. Уалякин яналуху тақва минкум, бірақ Алла Тағала жетіні тақвалықтарын, ықыластарын дейді. Міне. Алла Тағалаға құрбандық еті, қаны керек емес, тура солай біздің Құран оқуымыз басқа бұл. Оған уақыт бөлуіміз жоқ, біздің ықыласымыз маңызды. Құранға деген Алла Тағаланың деген кітабына махаббатымыз маңызды. Сол үшін иншалла бұған әрекет қылайық. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтқан: "Иқравул Құрана, фаиннаху яти яумал қиямати шафиан ли асхабихи". Құран Кәрімді оқыңдар, ол қиямет күні өз оққан кісілерге шапағатшы болушы болып келеді дейді. Яғни болысады. Мына адам мені оқыт. Басқа нәрсені істегісі келді, басқа тілектері бар еді. Бірақ ол бүкіл нәрсені жиып тастап, мені оқыды. Маған уақыт арнады дейді. Ол Алла Тағала кешір бұл пендені жәннатқа кіргізе көр деп болысып тұрады дейді. Ең сондай бір үлкен болысушы Құран Кәрім болады екен. Қараңыздар. Тіпті бір риуаяттарда келеді, Алла Тағала айтады екен, мен дейді Құран оққан тілді, Құранға қараған көзді, Құранды естіген құлақты азаптамаймын деп айтқан екен. Соншалықты Құран дәрежесі ол. Азаптамаймын дейді. Ал енді Құран ол үлкен шапағатшы. Және де бірақ екінші жағда білу керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам басқа хадисі не дейді? Аль-Құрану худжатун лака ау алейк. Құран не сен үшін болысатын бір құжат, бір дәлел, немесе алейка, немесе саған қайшы бір құжат, бір дәлел деген. Ол не деген сөз? Құран Кәріммен өмір сүрсең, Құран оқығаның мен амалын екі түрлі болмаса, бірдей болса, онда Құран Кәрім саған болысады. Егер оқығанын басқа, істегенін басқа, онда Құран Кәрім қарсы құжат болады. Алла Тағала Құран Кәрімде біреуге зұлымдық қылма, өтірік айтпа, зина жасама, әкешен жақсы қара, жақсы мәміледе бол деген аяттарды айтады ғой. Намаз оқы, ораза ұста, зекет бер. Бірақ ол нәрсені істемейтін болсаң, демек Құранға қайшы шығып жатсың. Құран саған қарсы құжат болады. Тіпті бір сондай бұрынғылардан қалған сөз бар. Рубба тәлин яланухул Құран. Рубба тәлин яланухул Құран. Қаншама Құран оқушылар бар, Құран оларды лағнет етеді дейді. Қаншама Құран оқушылар бар, Құран оларға лағнет етеді дейді. Яғни қалай? Жаңа айтқандай, теріс ісі. Садақа бер десе, садақа бермейді. Жақсылық жаса десе, жақсылық жасамайды. Туыстарымен жақсы қарым қатынаста бол десе, оған істемейді. Демек оның ісі барлығы Құранға қайшы болып отыр. Енді сол аяттарды оқып, әкешеге жақсылық жасаңдар, жақсы сөз сөйлеңдер деп өз бірақ олай істемейтін болса, демек сол уақытта Құран оған лағнет айтуы мүмкін. Сен неге оны істемейсің? Құдай сақтасын. Сол үшін бұл Құран бұл ойнайтын нәрсе емес. Бұл әрине өте үлкен біз үшін болысатын нәрсе, бізді жақсы көретін нәрсе, өзінің оқушысын жақсы көретін нәрсе, бірақ та Құран Кәрімнің амалы бар, амалда көріну керек. Амалда көрмейтін болса, онда тек қана тілдің көп пайдасы ол болмайды. Жүрекке дейін ол бару қажет Құран Кәрім. Және Құран Кәрімді аятын оқыған кезде ойлану керек, пікір жүгірту керек. Осы Алла Тағала не деп отыр Құран Кәрімде? Алла Субханаху ва Тағала Сад сүресінің 29-шы аятта "Китабун анзалнаху илайк мубарак литадаббару аятихи ва йатазаккару улул альбаб". Саған аяттарын ойлансын, әрі ақыл иелері үгіт алсын деп берекелі бір кітап түсірдік дейді. Яғни ойлансын деп. Яғни бұл Құран Кәрім айтқанымыздай тек қана бір тақпақ сияқты оқитын нәрсе емес. Ішінде не жатыр? Мәні не? Ойлану керек. Мысалы, қаншама адамдар бар келеді, мен бұл аятты бұрында былай оқитын едім, бірақ қазір қарасам бұл мағынасын енді түсініп жатырмын деп айтады. Қаншама ғалымдар бар осындай сөйтіп айтатын.
Сондықтан Құран-Кәрім бізбен бірге әрдайым жүру керек. Оны не айтып отыр ол жерде? Түсіну керек. Алла субханаху ва тааля бізге Құран-Кәрімді жеңілдетіп түсірді. Жеңіл. Қараңыз, қаншама мысалы біз араб емеспіз. Қаншама араб емес ұлттар бар, Құранды бастан аяқ біледі. Бастан аяқ біледі. Демек не ол Құран жеңіл деген сөз? Енді оның мағынасын оған да білу керек. Егер ол қиын болатын болса, сіз басқа тілде бір нәрсе жаттап көріңіз. Бір бет болса да. Қалай болады түсінбейтін нәрсені? Бұл Құран-Кәрім бір мұғжизасы Алла Тағала бере салған. Құран-Кәрімді Алла Тағала өзі қорғайды. Бұл сондай бір мұғжиза. Егер бүгін осы уақытта Құранның барлығы Құдай сақтасын жоғалып кететін болса, жоқ болып жойылып кететін болса, ол ғаламторда да жоқ болып кететін болса, тура осы кеште, осы бүгін бұны қолмен жазып беретін кісілер табылады. Жатқа. Бұл Құран мұғжизасы. Құран Кәрім бұл кітаптарда емес, Құран Кәрім бұл жүректерде. Сондықтан да міне Аллах субхана ва тааля ойлануларың үшін дейді, ақыл елеп пікір жүгірту үшін сендерге Құран түсірдім. Сондықтан да бұл Құран Кәрімді біз ойланайық. Мысалы, Ихлас сүресі бар. Көп оқимыз. Құл һу аллаһу ахад. Алла тағала ол жалғыз. Аллаһу самад. Алла тағала еш нәрсеге мұқтаж емес. Кесінші бәрі оған мұқтаж. Ләм ялид ва ләм юлад. Ол ешкімді тумады да, өзі тулмады. Ва ләм якул ләху куфуван ахад. Және оған ешкім тең емес. Мысалы, сіз осыны білсеңіз, осы аятты ойлансаңыз, құл һу аллаһу ахад деген осы мағына береді. Және оны оққан кезде бұған мән берсеңіз, қандай ол? Басқаша түсінесіз бұл Құран Кәрімді. Субханалла. Мен бұл Құран Кәрімді соншалықты бұрында кісілер жақсы көретін, рахаттанатын болған. Солардың ішінде бұрынғы сахаба табиін ішінде Құран Кәрімді екі айда бір рет хатым түсірген кісілер болатын. Бір айда бір хатым түсірген кісілер болатын. Жоқ, 10 күнде бір хатым қылатын болған кісілер бар. 5 күнде хатым қылғандар бар. 3 күнде хатым қылғандар бар. Сондай кісілер бар. Тіпті Муджахид деген Ибн Аббастың шәкірті радиаллаһу анху анху Құранды ақша мен құптан намазының арасында толық оқып тастайтын деген нәрселер де бар Рамазан айында. Абу Дауд келеді, не? Соншалықты жасайды. Осман ибн Аффан радиаллаһу тааля анху, Саид ибн Жубейр деген сияқты кісілер, не, Осман ибн Аффан сахаба бәрін білеміз. Тіпті бір рәкатта Құран аяқтайтын деген аяттар бар, деректер бар. Қараңыз. Бір рәкатта Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи жайында да солай айтылады. Бұл енді әрине керемет әулиелік. Біз бұны істеуіміз қиын. Бұны істеу де бізден талап етілмейді. Бұл бір негізі қайдадан тыс нәрсе. Яғни бұлардың уақыттары басқаша болады. Бұл тақуа әулие кісілер болған соң басқаша болады бұл нәрсе. Бірақ бұл Құранға деген махаббат. Тіпті Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи бір мәселені түсінбейтін болса, қайта-қайта Құран Кәрімді оқимын дейді. Сол кезде ол мәселе маған ашылатын еді дейді. Міне, бұл Құран Кәрім бізге өмірде сондай бағдаршар көрсетеді. Ал жалпы Құран Кәрімді ең аз дегенде, ең тез дегенде 3 күнде хатым еткен жақсырақ. Яғни одан 2 күн, 1 күн емес, 3 күнде хатым еткен жақсырақ. Немесе бір айда бір рет деп айтқандай, 2 айда бір рет, 1 жылда бір рет болса да әйтеуір хатым қылу керек. Бірақ енді бір айда бір рет ол жақсы, 2 айда бір рет тіпті жақсы. Егер уақытыңыз болмаса әрине. Ал енді ең аз дегенде 3 күн. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бір сөзінде айтады екен: "Ля яфқаху ман қара аль-Құрана фи ақалла мин саляс". Құран Кәрімді 3 күннен аз уақыт оқыған адам Құран Кәрімді түсіне алмайды деген екен. Түсіне алмайды. Міне сондықтан да біз Құран Кәрімге көбірек мән беруіміз керекпіз. Және де Құран Кәрімді ең жақсы оқу уақыты ол қайда? Намаз ішінде. Түнгі нәфіл намаз болсын, тахаджуд намаз болсын. Қосымша намаздарда. Біз кей кезде тек қана бір сүрені жаттап алса, соны қайталай береміз. Бұл намазымызға да кедергі. Намазды ойланбаймыз, не оқып жатқанымызды. Әрдайым бір автомат түрде шығады. Сол үшін намазды ықыласты болу үшін Құранды басқа бір сүре жаттаңыз. Басқа бір сүре қосыңыз. Сол уақытта иншалла намазыңыз да түзеледі. Бұл сауап та көп болады. Бұл Құранды Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мысалы тахаджуд намазы жайында салған кезде түнгі намаздары 12 ракат деп жауап беріледі. Мысалы 8 ракат деп келеді. Жаңағы 11 ракат деп келеді жаңағы. Енді қарасаңыз ракат саны көп емес. 8, 11 деген сияқты нәрселер. Көп емес. Бірақ Айша радиаллаһу анха не дейді? Оның қандай ұзақ болғаны жайында және қандай көркем болғаны жайында менен сұрама дейді. Демек ол өте көп Құран оқитын. Бір сахабаның келеді ғой, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям намазды бастаған еді, мен қасына ұя салдым.
ол кісі Бақараны оқып тастады, Али Имран оқып тастады, ойлаңыз. Ол жерден қашып кетейін деп тұрмын дейді. Міне сондықтан да бізде демек нәпіл намаз болсын, тахаджуд намаз болсын, көп ракат емес маңызды. Көбірек қиям, рукуымыз және қиямымыз көбірек ұзын болса, Құран көбірек оқысақ сол жақсы. Сол үшін Аллах субхана ва тааля бізді Құран Кәрім оқудан тыймасын, қандай да бір кедергі келтірмесін. Алла Таала бізді жақсы көрсін. Біздің Алла Тааланы жақсы көретінімізді немесе жақсы көрмейтінімізді бір сахабалар айтқандай білгін келсе, онда Құранға мәмілені қара дейді. Құранды көбірек оқитын болсаң, Құранға көбірек жүрегін тартса, демек Алла Таала сені жақсы көреді. Ондай болмайтын болса, демек Алла сені жақсы көрмейді деген нәрселер бар. Алла Таала бәрімізге Құранға деген махаббатты, Құранға деген ынтамызды арттырсын. Allah Teala yerimizde, yurtumuzda türlü pelle jaladan saktasın. Amin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu akbar.